лайықты әрі жоғары ақы төленетін жұмысты қалай табуға болады? Бұл қазақстандықтардың басым көпшілігін толғандырып жүрген басты мәселе. Жұмыс тәжірибесінің жоқтығы, жасының төмендігі немесе білімінің жетпей жатуы бүгіндері жұмысқа қабылдаудан бас тартудың басты себебі болып тұр. Работодатель в первую очередь ориентируется на уровень профессиональной подготовки. Жұмыс беруші ең алдымен үміткердің кәсіби деңгейіне көңіл аударады. Бизнес-тренингке тікелей қатысу кез келген қызметкердің еңбек нарқындағы бағасын өсіреді. Сондай-ақ, әр адамның портфолиумын айшықтайды. Портфолио каждого человека. Бүгіндері жоғары білім қызметтік мансаптың негізін ғана құрайды. Ал еңбек нарығында сұранысқа ие маман екеніңді дәлелдеу үшін ұдайы біліктілікті жетілдіріп отыру қажет. Мұны 150 кәсіби бағдарлама бойынша білім алуға мүмкіндік беретін Мәскеу бизнес мектебінде оңай іске асыруға болады. Стоимость наших семинаров варьируется от... Біздің семинардың құны өту күнінің жалғасуына байланысты 70 мыңнан 300 мың теңгеге дейін толқиды. Қазіргі кезде жеке тиімділік пен қаражат, қызметкерлер жөнінен өткен семинарлар біздің ең әйгілі бағыт болып саналуда. Біз семинарларды тек ресейлік бизнес-тренингтерге орай үлестіреміз. Для проведения семинаров только российских бизнес-тренеров. Семинар аяқталған соң қатысушылардың бәріне Мәскеулік бизнес мектебінде оқығандығы туралы сертификат беріледі. Бұл алынған білімнің дәлелі болып қана қоймай, қызметтік өсу жолына кепілдік бере алады.